Сені өз жақындарыңның жамандағанын естігің келмесе, жақыныңды жамандама. Ағайын арасына жік түссе, қас жаман сына қағар, қамқор азамат дәнекер болар. Ағайының бар болсаң көре алмайды, жоқ болсаң асырай алмайды. Жақсының қадірін жақыны білмес, жат білер деген бар, туысқа өкпелеме. Аңдысқан мына дүниеде біреуге біреу табашы, жігіттің бағы қайтады, ағайын жұртын алдаса. Ұрпақ ұрулы елге айналады. Ағаның үйі ақ жайлау. Алты аға бірігіп әке болмас, алты жеңге бірігіп ана болмас. Аға бордан, іні зордан. Ағайын ала болса, ауыздағысынан айырылады. Ағасы ақылдының ауылы азбайды, жеңгесі шебердің тоны тозбайды. Ағайын бір өліде, бір тіріде керек. Жаман болса ағамыз, жақсыны қайдан табамыз? Мал қонысын іздейді, ер туысын іздейді. Жақыныңды жат етсең, жатқа күлкі боларсың. Туғаныңмен сыйласпасаң, кең дүниеге сыймассың. Ұрулы елдің уысы бір, ұруыңмен у іш. Туысы бірдің уысы бір, бөлінгенді бөрі жейді. Жаман байыса жақынын танымас. Туа жаман жоқ, жүре жаман бар. Өле жегенше ағайынмен бөле же. Бауыр шырын, бас тәтті, ағайынмен ішкен ас тәтті. Бауыр шырын, бас тәтті, ағайынмен ішкен ас тәтті. Алтау ала болса ауыздағы кетеді, төртеу түгел болса төбедегі келеді. Сүйек тамыр сүйсініп күн көреді, ауыр тамыр айтып артығын алады. Бір ауылда мың туысың болғанша, әр ауылда бір туысың болсын. Үйден ұзап шықпасаң, қатынға қадірің болмайды. Ауылдан ұзап шықпасаң, жақынға қадірің болмайды. Үйден ұзап шықпасаң, қатынға қадірің болмайды. Ауылдан ұзап шықпасаң, жақынға қадірің болмайды. Үйдің жылы суығын қыс түскенде білерсің, ағайынның алыс жақынын іс түскенде білерсің. Туыс туыс болса туыс, туыс болмаса панасыз қуыс. Ағайын тату болса ат көп, абысын тату болса ас көп. Жалғыздың үні шықпас, жаяудың шаңы шықпас. Ағайының бай болса, асағаның май болар. Ағайынға қарап мал өсер, ағашқа қарап тал өсер. Табалдырықтан биік тау болмас, жақыннан асқан жау болмас. Нағашы жұртың жақсылығыңа сүйсінеді, жамандығыңа күйінеді. Қайын жұртың қолыңның ұзындығына қарайды. Берсең жағарсың, бермесең дауға қаларсың. Тіліңе сақ бол, әсіресе дастарқан үстінде. Күшті болсаң, сені қорыққаннан емес, құрметтегеннен сыйлайтын жағдайда бол. Ойыңа келгеннің бәрін айтуға әдеттенбе. Ашуыңды бағындыруды үйрен. Қолың жетпеске ұмтылма. Сөйлеген кезде қолыңды сермеме, ол ақылсыздықтың белгісі. Адамды адам ететін ақша, әлі ешқашан жарлы жақыбай лайықты да қажырлы болған емес. Дөрекі күштен гөрі мейірім арқылы көп нәрсеге қол жеткізесің. Ризашылық білдіре жүруде жанның ізгілігінің белгісі. Жолы болған адамды күндеме, онымен бірге қуан, ал егер сенің жолың болса, Сөйтіп біреу күншілік танытса, онда ол өзіне жамандық жасайды. Пен дәлелдеуге болатын нәрсеге сөзіңді әуре етпе. Шын дос бақытсыздықта танылады. Бақытты шақта шектен шықпа, бақытсыздықта саналы бол. Бақытсыздық сәттерінде достарыңнан айныма. Жасаған ісі үшін ғана емес, жаман істі жоспарлағаны үшін де жазала. Ескі достарын тез ұмытатын адаммен достасып әуре болма. Ол сені де жаңа достармен ауыстыруға асығады. Ересек жасқа келгенде де үйренуге ұялма. Кеш болса да үйренген жақсы. Ақылды мойындау үшін соған жетерлік ақыл керек. Бақытты кезде өзіңе өте сенімді бола кетпе. Қиындықта сеніміңді жоғалтпа. Ізгі адам әділетсіздіктен қашады, кесірі әділетсіздікке жақын жүреді. Тілің ойыңды орап кетпесін. Өлгендер туралы жақсы сөз айт, я болмаса ештеңе айтпа. Жақсы басқаруды алдымен өзіңнен баста. Рақаттануды билей біл. Дұшпансудан қаш. Өзіңе тең әйел ал, үстем болса, оның туыстары саған үстемдік етеді. Тағдырдың салғанын бекзаттықпен көтер. Атқарған ісіңді тек ақшаға жасауға әдеттенбе. Табыстың өзі-ақ табыс үшін әрекеттенеді. Тыныштық тамаша, асығыстық ағаттық, пайдакүнемдік оңбағандық. Алтын белдік бел сәні, асыл жігіт ел сәні. Аға болар жігіттің, етек жеңі кең болар. Арғымақ болар құлынның, жал құйрығы дөңгелер. Жақсы жігіт бір мінез ат дос сақтайды. Жақсы әйел бір ішер ас сақтайды. Жігіттің жақсылығын жұрты білер. Нар мінезді жігітке нарға мінсе жарасар. Нар мияның жүні жібек, сүті бал. Нар жігіттің аймағы ел, алды мал. Азынаған айғырдың үйірін көр, менменсіген жігіттің үйін көр. Жігіттің жігіттігі түсінде жылқы көреді. Алысқа шабар жүйрік бол, намысқа шабар жігіт бол. Аталы айғыр үйірін жауға алдырмас, ата көрген жігіт ауылын дауға қалдырмас. Жігіттің іскерлігі ісінен мәлім, жылқы жасы тісінен мәлім. Соры бар жігітке сортаң жер кез болар, айналасы ойпаң жер кез болар. Су жетпейін демейді, жар жеткізбейді. Ер жігіт жетпейін демейді, мал жеткізбейді. Тамыры терең теректер тамызда да қурамас. Тамыры көп жігітті ешкім батып қузамас. Тайпақ тас тасқалақ, сабырсыз жігіт сасқалақ. Жақсы жер жан тынысы, жақсы өнер жігіт ырысы. Егін жерге бітеді, ер жігіт елге бітеді. Қоға көлге бітеді, көк жантақ шөлге бітеді. Жаңбыр жауса жерге сый, жігіт туса елге сый. Жігіттің жұмсаған күшін сұрама, бітірген ісін сұра. Жақсы болар жігіттің жұмыссыз жүрген күні жоқ, жаман болар жігіттің еш жұмысқа қыры жоқ. Балалығыңды сағынсаң нағашыңа бар, жігіттігіңді сағынсаң қайныңа бар. Үш ағайынды жігіттің отарда малы бар, екі ағайынды жігіттің көре қарыс жалы бар, жалғыз басты жігіттің шығар шықпас жаны бар.